Армысыздар, ардақтыған эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Жезқазған бейнеу және арқалық Шұбаркөл темір жолдары іске қосылды. Қаламыздағы оңтүстік шығыс полиция бөлімі бастығының орынбасары 26 жастағы келіншекті көлігімен қағып мерт қалды. Ақтау қаласында жастар арасында каратэден өткен республикалық турнирден Қарағанды қаласының құрама командасы бірінші орынды қанжығасына байлап қайтты. Өткен аптада мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Жезқазған қаласына барды. Нұрсұлтан Назарбаев ең бірінші Ютари Алтады өндірістік инновациялық компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Нысанды аралау барысында мемлекет басшысы кәсіпорында қолданылатын өндіріс технологиясымен танысып, көрме залына қойылған өнім үлгілерін көрді. Ал облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аймақтың әлеуметтік экономикалық даму жоспарының жүзеге асырылу барысын баяндады. Ютари Алтады жауапкершілік шектеулі серіктестігі қазіргі заманға сай тігін фабрикасы. Ол 2012 жылдың 21 маусымында ашылды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде 153 миллион теңгеге БТА банк және кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамы қолдау беріп, іске қосылған болатын. Мұндағы қызметкерлер елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тігін цехына ат басын тіреуін үлкен абырой санайды. Біздің тігін цехімізға мемлекет басшысының арнайы келуі барша жұмыскерлер үшін үлкен мақтаныш. Әрине, бұл оқиғаны еш ұмытуға болмас. Бізге үлкен демеу мемлекет тарапынан жасалуда. Алайда ел президентін осы цехтан көру біз үшін күтпеген жаңалық. Бұл біздің жұмыс орның маңызды екендігінің көрінісі. Кәсіпорында кадр даярлау екі жақты жүйеде қолданылған. Мемлекеттік колледждің базасында үйренген 60 адам кәсіпорынға жұмысқа орналастырылған. Негізінен фабрикада 230 жаңа жұмыс орындары болса, басым бөлігі әйелдер қауымы құрап отыр. Оларда еңбектерінің жемісін көріп отырғандарына қуанышты. Өзінің келуімен біздің елбасымыз жақсы серпін бермекші. Біз өте кейінгі заманауи техникамен жабдықталған. Ютари Алтады жауапкершілік шектеулі серіктестігі қызметіндегі маңызды бағыттардың бірі металлургиялық кешен үшін киім өңдеу, жасау және іске асыру болып табылады. Сонымен қатар елбасыға Экспо 2017 дүниежүзілік көрмесіне қатысу көзделіп отырған Кастекс Экспо автоматтандырылған өндірістік кешені таныстырылды. Аймағымыздың әлеуметтік экономикалық даму жоспарының жүзеге асырылу барысын баяндаған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Жезқазған Сәтбаев ұлытау өңірлерінде көптеген істердің атқарылып жатқандығын жеткізді. Шүлкебайды көшіру ісі қолға алынды. 6000-ға жуық адам Сәтбаев қаласына көшеді. Арнайы үйлер салынуда. Жан жақты келісім жүргізілген. Коттедждер мен көпқабатты үйлер салып, барлығы өз шешімін таппақ. Жалпы бұл үш өңірдегі барлық мәселе шешімін тауып келеді. Сонымен қатар Қазақмыс жауапкершілік шектеулі серіктестігі басқарма төрағасы Эдуард Огай мемлекет басшысын кәсіпорынның қызметі мен даму жолдары туралы хабарлар етті. Ол мемлекеттің қолдау арқасында корпорацияның минералды шикізаттық базасын кеңейтуге, сол арқылы Жезқазған өңіріндегі кенішті пайдалану мерзімін ұзартуға мүмкіндік туғанын айтты. Біздің кәсіпорын тікелей мемлекет қолдауында. Мүмкіндігіміз келгенше шағын кәсіпорындарға демеу жасап тұрамыз. Сіздің тапсырмаңыз бойынша аталмыш шаралардың барлығы дерлік орындалды. Шикізаттық базаны кеңейтуде зор мүмкіндік беріп отыр. Нұрсұлтан Назарбаев кәсіпорын еңбеккерлерімен әңгімелесіп, оларға табыс тіледі. Ұлт көшбасшысымен тілдескен тігінші қызметкерлер мемлекет басшысының жұмыс сапарымен Сарыарқаның інжу маржан атанған Жезқазғанға келгеніне ризашылықтарын білдіріп жатты. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Жезқазған бейнеу және арқалық Шұбаркөл темір жолдары іске қосылды. Құрылысы 2012 жылы басталған ірі көліктік логистикалық жобаның іске қосылуы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Жезқазған қаласына барған жұмыс сапарында жүзеге асты. Ел президенті мысты өлкеге сапарында темір жол желісін іске қосу нүктесін басып, темір жолшылар жұмыстарына кірісті. Жезқазған бейнеу және арқалық Шұбаркөл темір жолдарының жалпы ұзындығы 1200 шақырымнан асады. Жоба құрылысына 500 миллиард теңге жұмсалды. Қарқынды құрылыс жұмыстарына 9000-ға тарта адам жұмылдырылған. Жаңа стансалар желілерін іске қосу Қазақстан экономикасы дамуына жол ашпақ. Аталмыш темір жол желісі құрылысын жүзеге асыруда еліміздің темір жолшылар еңбегінің орасан зор екендігі анық. Мемлекет басшысының көлемді саясатының арқасында Қазақстанның транзиттік және көлік логистикалық әлеуеті артып жатыр. Темір жол саласы Қазақстан экономикасының дамуына ықпал жасап, өзінің үлесін қосып келеді. Міне осындай тарихи жобаларға қатысу, еліміздің дамуына үлес қосу темір жолшылар үшін үлкен абырой және жауапкершілік.
Қазған бейнеу магистралі ортал Қазақстанның Ақтау портына Түркменстанмен шекараға дейін және Парсы шығанағы бағытында ең қысқа темір жол қатынасын құруды қамтамасыз етеді. ArcelorMittal Теміртау өкілдері елбасымыздың көреген саясатының арқасында жүзеге асқан темір жол бағытын әлемдегі теңдессіз жоба екендігін алға тартты. Біз бұл темір жолдың тез арада құрылысын аяқтағанына куә болып отырмыз. Құрметті ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев, сіздің саяси көзқарасыңыз бен ұтқыр алғырдығыңыз арқасында өндіріс тасымалы бірнеше есеге арта түспек. Сіздің еңбегіңізді бағалаған Миттал Мырзаның атынан да құттықтауды қабыл алыңыз. Жаңа жолдардың тиімді орналасу жүйесі еліміздің батысынан шығысына, солтүстігінен оңтүстігіне жүк тасымалдауда жол ұзақтығын 1000 шақырымға қысқартып отыр. Атап айтқанда магистралдық темір жол желісінің тұтас құрылымы қалыптасты. Ұлт көшбасшысы жаңа темір жолдың еліміз үшін маңыздылығын атап өтіп, барша құрылыс жүргізген азаматтарға ризашылығын білдірді. Парсы шығанағына шығатын жолды жіберетін боламыз. Ол да біздің мүмкіншілігіміз. Осылайша елдің стратегиялық мәселелерін шешу арқылы ұлы жібек жолын жаңғыртуға кірістік. Сондықтан осы құрылысқа қатысқан баршаңызға тағы да бір рет ризашылығымды білдіремін. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен Жезқазған бейнеу және Арқалық-Шұбар көл бағытындағы жаңа темір жолдар іске қосылды. Алдағы уақытта жаңа темір жолдар Қытайдан Ресейге және Еуропа бағыттарына өтетін трансқазақстандық дәліздердің транзиттік әлеуетін айтарлықтай көтермек. Сонымен қатар жаңа темір жолдар желісі орталық және батыс Қазақстан аймақтарының дамуына қуат серпін беріп, 3,5 адамды жұмыспен қамтымақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда аудандық полиция басшысының орынбасары мас күйінде көлігімен 26 жастағы келіншекті қағып мерт қылды. Топар елді мекенінен демалыстан қызметтік көлікпен келе жатқан ол, қызметтік көлікті мас күйінде басқарып адам өмірін қиғаны былай тұрсын қашып кетпек болған қызметкер оңтүстік шығыс полиция бөлімі бастығының орынбасары Жансерік Дәуренбеков екені белгілі болды. Әзірге тәртіп сақшылары әріптестерінің әрекеті жөнінде жартып жағашпайды. Тіпті оқиғаны тәптіштеп айтуға да құлықсыздық танытып әдеттегі әдептерінен аспай отыр. Аталған факті бойынша Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті анықтау басқармасымен қылмыстық іс қозғалды. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Атақты күйші Құрманғазы мен Пушкиннің сүйісіп тұрған суреті Алматыдағы қызтекелер клубының жарнамасына айналды. Осы арқылы жын ойнақтың ордасына айналған студия 69 клубы ұлы тұлғалар аттарына берілген көше қиылысында орналасқан білдіргілер келіпті. Ең қызығы бұл жарнамалық постер Red Jobbers Fest байқауына ұсынылып, орталық азиялық жарнама жарысынан үшінші орындыған жығалаған.
Бұл жобаны Қазақстанның ЛГБТ қоғамдастығы арнайы тапсырыспен жасатыпты. Алматыдағы Құрманғазы және Пушкин көшелерінің қиылысында орналасқан гей клубтың жарнамасы қырғыз ағайының ұйымдастыруымен өткен байқаудан соң танылды. Өйткені атына сынар қалаған жоба сайыстың үшінші орнын иеленген екен. Ал постер әлеуметтік желілерде көпшіліктің наразылығын туғызды. Қолданушылар бұл жоба екі бірдей елдің ұлы тұлғаларының бейнесін қорлап, намысымызды таптайтынын айтады. Екеуі де ондай о заманда жоқ шығар. Болса да ондай адамдар жауапқа тартылатын. Екеуінің енді қазақта айтады ғой, әруағын тыныш жатқызбай жатыр бұлар. Бұл әруағын шулатып жатыр екеуінің артындағы. Қазақта үлкен ұлыс мынау қарғыс бар, әруақ атқыр деген. Оларды енді басқа не айтамыз? Заңға берсін дейміз. Тарихи ұлы тұлғалардың бейнесін пайдалану ол деген мораль, рухани моральдық азудың белгісі. Жалпы олар білу керек, осы екі көшеге ұлы тұлға Құрманғазы мен Пушкиннің есімі неліктен берілгенін білмей жатып. Қос халықтың арнамысын қорлаудың үлгісі саналған постерді жасаған жарнама агентін бірқатар блогерлерді сотқа береміз деп бекініп отыр. Ал кейбіреулерге екі тұлғаның азып тұрған суреті ұнағанды. Бұл батыл жұмыс, жәдігөйлік жойылсын дегендер де бар. Не десек те қоғамға кері әрекеттің алдын ала алмай жатқанда, оларды жарнама үшін пайдалану рухани азып тозудың жоғарғы сатысы дейді ұстаздар. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласында жарылғыш зат минамен 39 артиллериялық снаряд табылды. Оқ дәрілерді тұрғындар Тоқырау станциясындағы Қорғаныс министрлігінің бұрынғы әскери қоймалары орналасқан аумақтан тапқан. 23 тамыз күні Балқаш тұрғындары далалы жерден 39 артиллериялық оқ пен танкіге қарсы бір минан тауып алды. Әскери бөлімдердің бірінің саперлары тот басқан қару-жарақты залалсыздандырған. Балқаштан 25 шақырым қашықтықта орналасқан әскери қоймалар 2001 жылы болған ірі өрттен соң өзге жерге ауыстырылған екен. Тамыздың 20-сы мен 22-сі аралығында әкімшілік полиция мен сот орындаушылары бірлесіп борышкерлерді анықтап, жауапкершілікке тарту бойынша арнайы шара ұйымдастырды. Үш күн ішінде осы сала мамандарынан құралған арнайы топ борышкерлердің пәтерлерін және жұмыс орындарын аралап бюджетке 3 миллион 700 мың теңгені қайтарған. Бұл рейдтің ерекшелігі тек жол тәртібін бұзғандарды ғана емес, басқа да төлемдерден қашып жүрген азаматтарды құрықтап, қаражатты мемлекеттік бюджетке қайтару. 20-22 тамыз аралығындағы шарада мойында қарыздары бар 1000-нан аса азамат анықталып, 3 миллион 750 мың теңге көлеміндегі қаражат өндірілді. Облыстық бюджетті толтыру үшін әкімшілік полиция қызметкерлері мен сот орындаушылары бірлесіп қайтарып алу шарасын өткізді. Айыппұлын төлемей қашып жүргендердің пәтерлерін аралап, арнайы шаралар қолданылды. Сонымен қатар алименттерін төлемей жүрген әкелерде назардан тыс қалған жоқ. Олар да әкімшілік полиция қызметкерлері мен сот орындаушыларының араласуымен балалары алдындағы қарыздарын қайтаруға белсене кірісті. Бүгін таңертең сот орындаушыларының бағдарламасы бойынша үлкен көлемдегі штрафы бар және де алимент бойынша қарыздарын төлемей жүрген бір борышкер ішкі істер қызметкерлерінің көмегі арқылы бүгінгі күнде ұсталды және автокөлігі айыппұл тұрағына жеткізілді. Биылғы жылдың 7 айында әкімшілік полиция қызметкерлері қарызын төлемеген азаматтарға арнап 44914 материал қозғаған. Олардың жалпы қарызы 358 миллион теңгеден асып тұр. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаламыздағы хайуанаттар бағы қызметкерлері шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына арнап мерекелік кеш ұйымдастырды. Хайуанаттар әлемінің мамандары қызыл кітапқа енген сирек кездесетін аң құстарды тамашалауға келген қонақтарды ән мен биге бөледі. Мерекелік кеште өнерлерін ортаға салған бүлдіршіндер жаға сый сияпатқа қарық болды. Хайуанаттар әлеміне саяхат жасау қала тұрғындары үшін дағдыға айналған. Кішкентай бүлдіршіндерін ертіп алған кәрі жастың мұнда таза ауамен тынып қайтуына да мүмкіндік бар. Тіпті аң құстарды шетелден арнайы әкеліп санын көбейтуде осы мекеме қызметкерлерінің басты міндеті. Қала тұрғындарының жиі келуінің арқасында біздің бақыттың қызығы еш тоқтаған емес. Бүгінгі мерекелік кешіміз төл қаламыздың туған күніне сый болып отыр. Балалар мында бір көрсе шыққылары келмей қалатын кездерге болады. Әрине бағасы да арзан. Келем деушілерге есігіміз айқара ашық. Қарағанды зообағында сүтқоректілерден лемур, қызыл қасқыр, бұқар бұғысы, аю, қосмекенділердің бірнеше түрі бар. Балалар болса олардың іс-қимылдарын келтіріп жүрістерін салуды да үйреніп алды. Темір торда телмірген аңдардың тыныс тіршілігін тамашалауға келген қонақтар мерекелік кеште көңілдерін серпілтіп қайтты. Тіпті балалар аңдардың жыртқыштығына қарамастан қолдарында бар астарын ұсынудан қаймықпады. Оғо! Бістіру алыршы. Оғо!
Мерекелік кешті тамашалауға қала қонақтарынан бөлек аудандардың да тұрғындар арнайы келіпті. Қолдарына кішкентайларын жетектеп алған үлкендер жағы бүлдіршіндердің бал күлкісі үшін ұйымдастырып отырған зообақ қызметкерлеріне алғыстарын білдірді. Енді бүгін енді Қарағандыда мереке тойымен бүкіл қарағандылықтарды құттықтаймын. Осындай хайуанаттың әлемінде өздері іс-шаралар ұйымдастырып жатыр. Бәрлеріне рахмет. Осы хайуанаттардың әлемінің ұйымдарына, ұжымдардың беріктілеріне тілейтінім мол денсаулық, мол бақыт. Балаларға мұны арнап осындай шара жасап, көп-көп рахмет. Аумағы 14 гектар жерді алып жатқан хайуанаттар бағы 1938 жылы құрылған. Қаламыз бен тетелес мекеменің бүгінде тұрғындардың демалыс уақытын пайдалы өткізуге мүмкіндік жасауда. Мақсат Бесенаев, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қараған, телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Маңғыстау облысы Ақтау қаласында жастар арасында каратэден өткен республикалық турнирден Қарағанды қаласының құрама командасы бірінші орында қанжығасына байлап қайтты. Олардың ішінде 27 спортшымыз түрлі жүлделердің иесі атанды. Олимпиада ойындарының қатарына кірмеген аталмыш сайыспен шұғылданатындардың қатары бүгінгі таңда артып отыр. Бірақ спортшыларға қалалық спорт басқармасы тарапынан ешқандай қолдау көрсетілмейтін көрінеді. Каспи жүлдесі үшін түскен байрақты бәсекеге Қарағанды қаласынан 50 жас өспірім спортшы қатысқан. Оның ішінде әртүрлі жас ерекшелігімен 8 бірінші орын біздің жерлестерімізге беріп. Спортшылар сайысқа қатысып қана қоймай, жан-жақтан келген 80 жаттықтырушының берген дәрістерін алып, арнайы сертификаттармен марапатталған. Сонымен қатар, біз жаттықтырушыға арналған түрлі тренингтер өткізіп, өзін үздік танытқан қатысушыларға сертификат табысталды. Енді біздің жастарымызда бұл спорт түріне жаттықтырулар өткізе алады. Аталған спорт түріне жастайынан жаттықтыруға берген ата-аналардың қуанышында шек жоқ. Енді қуанып тұрмын, жаған емес, жетістігі жақсы. Енді енді тақтарда жүгіріп жүрген. Тренировкаға барамыз, қалмаймыз тренировкадан. Сабақтарда жаман емес, жақсы екі баламында. Сол. Енді мына қуанышпен күтіп алайын деп тұрмын. Сенсейлеріме де рахмет айтамын. Бір жылдай ғана болды өзі шұғылданған. Сенбай, Сәния деген бір жас қыз бола дайындаған. Сонда дайындаған. Оған да еңбегі зор. Оған да үлкен еңбектерге жетсін. Каратэмен бір жылған айналысып жүрген Айбар Жақан турнир финалында жасыл белдеу иесі, яғни дәрежесі мен тәжірибесі жоғары қарсыласын басым түскен. Алғашқы жеңісі Айбатқа айтарлықтай таянта бергенге ұқсайды. Мен бұл спортпен айналысып жүргеніме бір жыл болды. Бұл спортқа мен 12 жасымда келдім. Мен бұл мен бірінші жетістігім. Қаламыздың намысын қорғауға 50 жас спортшы барған, оның ішінде нәзік жандылар да жоқ емес. Соның бірі Айша Серік. Оның бұл спорт түрімен бәсекеге шығып жүргеніне біршама уақыт болып, бірақ өзге қалада бағымды сынауға алғаш рет бардым дейді ол. Көбісі қарата маған өте қатты ұнайды. Және құдай қаласа, енді оны келешекте де жалғастыратын ойым бар. Кетері аталған спорт түрі олимпиада ойынның қатарына кірмеген. Сондықтан спортшылар басқа қалаға барып турнирге қатысу үшін үнемі өз қалталарынан қаражат шығаруы тиіс көрінеді. Айман Зағатай, Нұржақан Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан ел біріншілігінің 2-23 турында қарағандылық Шахтер қызылордалық Қайсарды қабылдап, қос қарсылас 0-0 есебімен тең тарқасты. Екі ұжымның бірнеше гол соғатын мүмкіндіктері болғанмен қос команданың қақпашылары биіктен көрінді. Шахтер футбол клубы келесі кездесуін 29 тамызда Қайратқа қарсы өткізеді. Өзара 4-ші және 5-ші орынды бөлісіп тұрған Шахтер мен Қайсар футбол клубтарының біреуі жеңіске жетсе, турнирлік кестеде 2-ші орынға көтерілуші еді. Осыны ескерген Виктор Кумкоптың шәкірттері 1-ші минуттан бастап шабуылға кірісті. Ұлттық құраманың белді жартылай қорғаушысы Ұлан Қонысбаевтың өзінде 3-1 гол соғатын мүмкіндік болған. Бірақ ол Пираткиннен айласын асыра алмады. Екі тайым бойы кездесуде басымдылық көрсеткен шахтерліктер есепті аша алмады. Бірде кеншілер командасының шабуылшылары мүлт кетсе, бірде Қайсар командасының қорғаушылары мен қақпашысы ерекше көзге түсті. Сонымен қатар команданы алға сүйрейтін Андрей Финонченко, Алдын Джидиш, Мақсат Байжановтар жарақаттары мен сары қағаздарының көптігіне байланысты бұл ойынға қатыса алмады. Өкініш көрі, бүгін жеңіске жете алмадық. Қаншама қауіпті сәттер болғанымен орындаушылық бізде қатты ақсап тұр. Екінші таймда ойынға жаңадан қосатын мықты ойыншылар жоқ. Барлығы жастар, көп жарақат алған. Қайсарлықтар басымдылықты Шахтер футболшыларына беріп қойғанымен, қарымта шабуылдарда қақпашы Мокиннің мазасын қашырды. Қызылордалықтар сапынан Струков пен Остапенко, Дәуітовтер ерекше көзге түсті.
Шахтер командасы жақсы ойнады, шабуылшылар мықты, бірақ бізде қарап қалмадық, жеңіс қолын соғатын мүмкіндіктеріміз көп болды, күннің қастықтығы да ойынға кедергі келтірді. Қарағандылық Шахтер 23-ші турдан кейін турнир кездесінде 19 ұпаймен 4-ші сатыға орналасқан. Ал мергендер жарысында кеншілер командасының шабуылшысы Тапчагиште өздік төрттікке кіріп тұр. Талғат Қалиұлы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантай, бірінші қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.